Атырауда биыл 15 мың бала мектеп табалдырығын аттайды. Қазірдің өзінде бірінші сыныпқа баратын 14 мыңға жуық оқушының құжаты қабылданды. Қалада білім ордасының тапшылығы байқалады. Бүгінде облыс орталығында 11 мектептің оқушылары 3 ауысыммен оқиды. Жауаптылар мәселе біртіндеп реттеледі дейді. Себебі қазірдің өзінде халық тығыз орналасқан Нұрсая және Сарыарқа ықшам аудандарындағы балаларды жаңа ғимаратқа көшіру бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ биыл пайдалануға берілетін жаңа білім ошақтарына да оқушылар орналастырылады. Айта кетейік, 2025 жылға дейін өңірде 48 мектеп бой көтереді. Жаңа мектеп құрылыстарын пайдалануға беру арқылы үш ауысымдық мәселесі біртіндеп шешілуде. Жыл ішінде пайдалануға берілетін жаңа Жұлдыз мөлтек ауданындағы және басқа да мөлтек аудандарындағы салынып жатқан мектеп құрылыстары жоспарға сай біткеннен кейін сол жердегі балалар сол мектептерге ауыстырылатын болады.